Альмира Жанатқалиевна, қазақпыз. Біз қазақпыз. Қазақпыз. Көп емеспіз, азақпыз. Біреулерге мәрт елміз, біреулерге мазақпыз. Жақсылықта асығып, жарысатын қазақпыз. Жоқшылықта бөлісіп, жәрдемші болған қазақпыз. Төмендерді көз күлмей, кері болған қазақпыз. Мәртебеге бас иіп, мансап күткен қазақпыз. Жамандықта жақсылық тең түзеген қазақпыз. Бейбіт күннің қадірін сезбей жүрген қазақпыз. Бауыр үшін баласын садақ еткен қазақпыз. Мақтауда да даттауда арды өскен қазақпыз. Абылайды жылатып басын берген қазақпыз. Мансап үшін жарысып отқа күйген қазақпыз. Тәуке ханды тулатып туын жыққан қазақпыз. Қабанбайды қубас деп атап өткен қазақпыз. Ру-руларға бөлініп, дауға түскен қазақпыз. Жікшілдікке желініп, жемір болған қазақпыз. Ақиқатты айта алмай, бұғып өскен қазақпыз. Шындықты айтқан пенденің тілін кескен қазақпыз. Махамбетті жылатып, орға жыққан қазақпыз. Сүлеймендей сұңқарды отқа жыққан қазақпыз. Сұлубайдай батырды зар жылатқан қазақпыз. Бүркітбайға жасынан қақпан құрған қазақпыз. Оспандай асыл атаны шахид қылған қазақпыз. Мәдениетке ұмтылмай дала кезген қазақпыз. Мектептегі оқуға мән бермеген қазақпыз. Надандықтың қалпағын киіп өскен қазақпыз. Оқығанды кінәлап, қарғыс қылған қазақпыз. Орыс тілін мадақтап мәдениетті болған қазақпыз. Отырарды өзіміз отқа берген қазақпыз. Дүние үшін бауырын жауға сатқан қазақпыз. Таңжарқайдай ақынды байлап берген қазақпыз. Ғұлама Абай ақынға жалада жапқан қазақпыз. Ғашықтарды жылатып малға сатқан қазақпыз. Жар наласын айтқызбай тұншықтырған қазақпыз. Байларды көріп еңкейіп басын иген қазақпыз. Кедейді көрсе шалқайып басып өткен қазақпыз. Жазықсызды жылатып сорлататын қазақпыз. Байығанды көре алмай күндейтұғын қазақпыз. Кедейді көрсек бере алмай алыс жүрген қазақпыз. Жақсылығын айтсаң да таусылмайтын қазақпыз. Жамандығын жырласаң сезбейтұғын қазақпыз. Сатулар мен атулар жалғастырған қазақпыз. Асылдығын ардақтап жете алмаған қазақпыз. Еркіндігін басына ала алмаған қазақпыз. Құлдық сана қалпағын тастамаған қазақпыз. Қойын алып қызыңды, шетелдіктер басынып, намысы тек сөздерден әр аспаған қазақпыз. Ұлдарың анау, бор кемік, жұмыс жоқ деп сылтауы, ата-анаға масыл боп парызын ұмытқан қазақпыз. Алтау ала ағайын, төртеу болып бір төбе бірікпей жүрген қазақпыз. Бір жанды байлап, жынды деп, ақынды қуған қаңғытып, Шәкәрімді көміп құдыққа, Абайды да сабаған. Ақылдыны жек көріп, ақымағы төрге озған қазақ, қайда барасың? Айтып айтпай не керек? Намысың болса қаныңда, осы сөзді қонсаң, арайлап атар таңыңда. Бесікті түзеу кеш емес, жігіттерің ез емес. Атадан қалған ұранды ту көтеріп басыңа, тірліктің түртіп түленін, Алладан басқа хақ жол жоқ. Айтқаныңа көнсеңіз, ұрпаққа тәрбие берсеңіз, өмірің әлі алдыңда, жерде дауға бермеңіз, басқаның бәрі қолыңда. Тек жаманға ермеңіз.